Ақмола жұрты Республика күнін ерекше қуанышпен қарсы алды. Мереке қарсаңында сандықтаулықтарға нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы аясында бой көтерген баспананың кілттері табысталды. Сондай-ақ ірі спорттық сауықтыру кешені ел игілігіне берілді. Сандықтауда нұрлы жер бағдарламасы аясында салынған 72 пәтердің кілті салтанатты түрде табысталды. Баспана әлеуметтік жағдайы төмен жетім балалар мен көпбалалы отбасыларға үлестірілді. Көп күттім. Әкемге бәріне рахмет. Алты балам бар, тәубе, ризамын Аллаға, бір бөлмей. Жетіп та тәубе, рахмет, бәріне рахмет. Мына қызыма 2 комнаталық үй беріп жатыр. Соған қуаныштымын. Осындай қуаныш бола берсін. Енді стадион ашайын деп жатыр, жаңадан салып жатыр. Балкашин ауылында 40 жыл бұрын салынған Уражай стадионы ауыл ел бесігі бағдарламасының арқасында қайта жаңартылды. Спорттық сауықтыру кешені әсіресе салауатты өмір салтын ұстанатын азаматтардың сүйікті орнына айналмақша. В этом году мы вот строим новый. Соңғы 3 жылда өңірде 7 спорттық сауықтыру кешені пайдалануға берілді. Биыл Ерементау ауданында және Родина мен Шуйск ауылында жаңа спорттық кешені салынып жатыр. Бұдан бөлек Шучинск қаласында ірі спорт сарайы бой көтереді. Ауылдар мен елді мекендерде спорт алаңдарын жөндеу жұмысына 1 миллиардтан астам қаражат жұмсадық. Облыста бізде алғашқы енді орын жақсы орындар алуға тырысамыз. Үйірмелер қазақ күресі бар бізде, футзалдан жарыс бар, одан кейін гір тас көтеруінден бар, баскетбол, волейбол, 800 баладай спортпен айналысады бізде. Айта кетерлігі, жыл соңына дейін аймақта 700 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға беріледі, яғни 5 мың отбасы баспанаға қол жеткізеді. Ерболат Серікбай, Информбюро, Ақмола облысы.